Мандельштам Осип Эмильевич. 1891 жылғы 15 қаңтарда Варшава қаласында дүниеге келген. 1938 жылы 27 желтоқсанда Владивостоктың маңындағы Вторая речка лагерінде қайтыс болған. Орыс ақыны әрі сыншысы. Алғашқы поэмаларны 1910 жылы басып шығарды. Ресей символизмінің мистикасында, абстракциясында жоққа шығарған акмеист ақындардың лидері, зияткерлік талғампаз, бейсаяси өлеңдер жазған. Олар Тристия 1922 жылы жинағына енген. 1934 жылы И.В. Сталин туралы эпиграммасы үшін қамауға алынады. Осыдан кейін іштен қайғыға түскен ақын керемет лирикасының бірі болған Воронежские тетради шығармасын жазады. 1938 жылы қайта қамауға алынып, қамауда отырып 47 жасында дүниеден өтеді. Оның еңбектерінің көпшілігі Сталиннің өліміне дейін кеңес үкіметінде жарық көрмеген. 1960 жылдардың ортасына дейін Ресей мен басқа мемлекеттің ұрпақтарына танымал болмаған.